Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалығы. Пандемия жағдайында науқастарының жанын аман сақтап қаламыз деп еңбек етіп жатқан дәрігерлердің өздеріне қауіп төніп отыр. Қазақстанда 370 медицина қызметкері коронавирус жұқтырды. Бұл жайында денсаулық сақтау вице-министрі Ләззат Ақтаева онлайн-брифинг барысында айтты. Вице-министр қауіпті індет жұқтырған дәрігерлердің арасында ауыр науқастар жоқ дейді. Бұл жайт республиканың 13 өңірінде тіркеліп отыр. Ең көбі Алматыда 197 қызметкер. Елордада 92 қызметкер. Солтүстік Қазақстан облысында 15 қызметкер. Атырауда 17 қызметкер. Адамзат үшін айтарлықтай қауіп төндіріп отырған аты жаман дертпен күресте дәрігерлер алдыңғы шепте жүргені мәлім. Науқастың жанын аман алып қалу үшін өз қауіпсіздігін ойлауға мүмкіндігі жоқ. Медицина қызметкерлері де бұл індетке шалдығуда. Елде 370 медицина қызметкері COVID-19 вирусын жұқтырғаны мәлім болды. Оның ішінде 29% дәрігерлер, 48% орта медицина қызметкерлер және 23% жас қызметкерлер. Өз еліңізге мәлім, елдегі медицина ұйымдарында бірден дәрігерлер үшін жеке қорғану жағдайлары толық қамтылмады. Ақ халаттылардан мұндай шағымдар легі көп болды. Денсаулық сақтау министрлігі тексеру жүргізіп оған көз жеткізгенін білеміз. Ерте туып кеш қалған министрлік енді аурухана басшыларына талапты күшейтіп отырмыз деп ақталады. Каждая смена должна быть изолирована. Дәрігерлер кезекшілігі ауысқанда оқшаулануы керек. Медициналық ұйым басшылары дәрігерлерді жеке қорғану заттарымен толық қамтуы міндеттеледі. Сол үшін жауап береді. Барлық медициналық мекемелерде залалсыздандыру режимі қатаң сақталуы тиіс. Медицина қызметкерлерінің денсаулығын күн сайын қадағалап, дене қызуын тексеріп отыруы қажет. Өкінішке орай қауіпті инфекция елордадағы Шарапат қарттар үйіне де жеткені мәлім. Онда мекеменің қызметкерлерінен вирус анықталды. Қариялар арасында қауіпті індетті жұқтырғандар жоқ. Мұнда қарттардан басқа арбаға таңылған мүгедектер де бар. Источник был установлен. Тексеру барысында вирустың қайдан келгенін анықтадық. Вирусты қарттар үйінің қызметкерлері әкелген. Тиісті залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді. Бәрі карантинде. Ауруханаға жатқызылғандар да бар. Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 7 қызметкер анықталды. Олар тестілеуді күшейту барысында анықталып отыр. Барлық жабық мекемелердегі әлсіз топтарға тест жасалғанды. Бұл қарттар үйі осы санатқа жатады. Сондықтан жаппай тестілеу жүріп жатыр. Қарттар үйін пана еткен қариялар, мүгедектер толық жергілікті медициналық бақылауда. Шарапат орталығында жалпы 85 қызметкер бар, ал қызмет алушылардың саны 309. Бұған дейін Ақмола облысында қарттар үйінде де вирус тіркелгенді. Өкінішке орай ол жерде қауіпті індеттен 3 адам көз жұмды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан. Батыс Қазақстан облысында коронавирус инфекциясын жұқтырған тағы 5 адам анықталды. Барлығы өңір тұрғындары. Бірінші жағдайда науқас Ресей Федерациясында вақтылық әдіспен жұмыс жасайтын коронавирус инфекциясы анықталған азаматпен бірге келген. Екінші азамат коронавирусқа шалдыққан науқаспен байланыста болған адам ретінде тіркелді. Соңғы 3 жағдай бойынша анықталған науқастар Ресей Федерациясында вақтылық әдіспен жұмыс істейтін азаматтар. Сондай ақ тіркелген 25 науқастың 6-ы Өзбекстан Республикасының азаматтары, 19-ы жерлестеріміз. Департамент мамандарының сөзіне сүйенсек, 25 жағдайдың 20-сы бойынша азаматтардың өзге өңірлерден жұқтырып келген анықталған. 5 адам инфекция жұқтырғандармен байланыста болған. Жалпы тәулік бойына 7 жағдай коронавирус жұқпасымен тіркеліп отыр. Енді бұл жағдайларға тоқталатын болсақ, бірінші 3 жағдайымыз бұдан бұрын Ресей Федерациясынан келген азаматымыз. Келген азаматымызбен қарым-қатынаста болғандықтан провизорлық стационарға жатқызылған болатын. Жатқызылып, одан соң жаңа коронавирус жұқпасына тест алынып, бүгінгі таңда түнде осы тестіміз оңтайлы нәтиже көрсеткен болатын. Түнде тіркелген тағы да 4 жағдай, қосымша 4 жағдайымыз бойынша тоқталатын болсақ, оларды да осы облысымыздың тұрғындары. Біреуінде жаңағы коронавирус жұқпасымен қарым-қатынаста болған себебімен зертханаға сынамалар тапсырылып, оңтайлы нәтиже көрсеткен болатын. Тағы да 3 жағдайымыз, бұл азаматтарымызда Ресей Федерациясынан 15-ші күні келіп, осы Тасқала автобекетінен өтіп, екеуінде де дене қызуы болғандықтан санитарлық карантиндік
қызметінің мамандары жедел жәрдем шақырып, провизорлық стационарға жатқызылған болатын. Облыс бойынша 1370 адам үй карантинінде. Батыс Қазақстан облысы тауарлар мен көрсетілген қызметтер сапасын қадағалау мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мәліметінше, коронавирус инфекциясын жұқтырған 24 адам облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында ем алуда. Бұлардың барлығы да облыстық жұқпалы ауруханаларға жатқызылған болатын. Ошақтарында дезинфекциялар жұмыстар жүргізілуде. Қазіргі таңда санитарлық эпидемия қарсы шаралар атқарылып жатыр. Провизорлық стационарға 70 адам жатқызылған. Науқастармен тікелей байланыста болған 113 адам карантиндік стационарға орналастырылды. Қазіргі таңда науқастармен қарым-қатынаста болған адамдар анықталуда. Күні бүгінгі жағдай бойынша облысымызда COVID-19 вирус инфекциясын жұқтырғандар саны 25 адамға жетті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Сәуірдің 18-нен бастап, көтерме саудамен айналысатын азық-түлік базарлары бір аптаға жабылады. Ал шағын азық-түлік дүкендері жұмысын жалғастыра береді. Сондықтан, қала тұрғындары көшеге жиі шықпау үшін 4-5 күндік азық қорларын жинақтап алғаны жөн. Кешеден бері азық-түлік сататын сауда нүктелерінің маңы қарақұрым қалық. Өйткені 18 мен 24 сәуір аралығында банктер мен көтерме сауда орындары жеке тұлғаларға қызмет көрсетпейді. Бұл коронавирус жұқпасының аймақта таралуына жол бермеу мақсатында қабылданған шара. Мәселен, бүгін орталық базар маңында орналасқан көтерме сауда нүктелерінің алдына жиналған қалалықтардың да қарасы қалың. Олардың айтуынша бірқатар күнделікті тұтынатын азық-түліктің бағасында қымбатшылық байқалады. Тіпті қандай өнімдер екенін де айтып берді. Көтерілді, да, болды. Қандай бар? Қазір именно тағы көтеріліп кеше, я мен бір қазір айта алмаймын мен. Ата өтесі де, мысалы, көп алатын тауарлардан. Астықтар өте көп көтерілді, рашкелер көтерілді. Сүттер көтерілді. Сүттерді біз өзі 280-ден сатуға тура келіпті. Біз 240-250-ден сатқан сүтіміз қазір 280-ден үстіне келгенде. Сұлар көтерілді, білмеймін мен басқалы. Айрандар көтерілді. Айрандар көтерілді. Акалицы деген айранды біздер уже 340-тан сатуға придется. Бүгін деген 301-ден келет деп айтып тұр уже. Мүмкін бір жерден біріне ашып, сол жерден тұрақты бағамен сататын болса, онда выгодно болар адамдарға. Кіре алмай тұрып қойса, очередьге кіреміз, қараймыз. Әркім өз ақшасына байланысты. Біреулерінде артығымен алады, біреулерінде жоқ. Сол себептен апаруға мүмкін керек болады дегенде. Үй жақтағы дүкендер қосып сатады олар. Сондықтан оптом түрінен біздер алып аламыз өзіміз. Сала мамандарының айтуынша, банкке не базарға барам деген желеумен азаматтардың себепсіз көшеде жүруі көбеюде. Сондықтан осындай қатаң шаралар қабылданып отыр. Шағын дүкендер мен гипермаркет және супермаркеттер жұмысын жалғастыра бермек. Осы орайда баға тұрақтылығын сақтау барысында облыстық кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму басқармасының мамандары белгіленген сауда нүктелерінде арнайы акциялардың тұрақты жүргізіліп отырғанын жеткізді. Қазіргі таңда Орал қаласында базарлардың жұмысы тоқтатылғанмен, 18-нен бастап гипермаркеттер жұмыстарын жалғастыра береді. Яғни гипермаркеттерде қазір акция жүргізілуде. Часпик 9:00-9:00 11 аралығында әлеуметтік маңызы бар тауарлардың 11 түрі бойынша баға бір қалыпты ұсталуда. Атап айтатын болсақ, Дина гипермаркеті, Алтындар сауда үйі, сонымен қатар Анвар сауда үйлерінде, сонымен қатар қосымша айта кетуге болады, Жаңғырхан сауда үйі осы сауда үйлерінде 11 тауарлардың 11 түрлеріне баға тұрақты болуы тиіс. Жасыратын жоқ, кей тағам өнімдері өңірде өндірілмейтіндіктен баға тұрақсыздығы қылаң беруде. Ал қандай тағам түрлері екенін алдағы уақытта Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамының мамандары мәлімет береміз деп уәде берді. Ақпарат күтіңіздер. Ал бір аптаға бола тонналап тағам сатып алудың қажеті жоқ, дейді сала мамандары. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында екі адамды өлтірді деген күдікпен екі тұрғын ұсталды. Батыс Қазақстан облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінен түскен мәліметке қарағанда, 4 сәуір күні Бәйтерек ауданы Үлкен Шаған ауылы маңындағы орман ішінен өртеніп кеткен Volkswagen Jetta автокөлігі табылды. Сараптама тағайындалып, соның нәтижесінде ВИН-коды бойынша автокөліктің иесі 1972 жылғы тұрғын екендігі анықталды. Жедел
тергеу шаралары барысында Калесна елді мекенінің тұрғындары 1972 жылғы көлік иесі мен оның азаматтық некедегі 1974 жылғы әйелінің 25 наурыздан 26-сына қараған түні белгісі жағдайда жоғалып кеткені белгілі болды. Алайда бұл жөнінде олардың туысқандары мен таныстары полицияға жүгінбеген. Осыған байланысты Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің тергеу басқармасы Қазақстан Республикасының құқықтық кодексінің 99-шы бабына, яғни адам өлтіру бабына сәйкес қылмыстық іс қозғау туралы шешім қабылдады. Яғни осыдан бастап жедел іздестіру шаралары жүргізген болатын. 14-ші сәуір күні осы қылмысқа қатысы бар деген күдікті 1977 жылы және 1993 жылы туған екі ер азамат осы қалада екі азаматтық полиция қызметкерлері қолға түсірді. Қазіргі уақытта аталған күдікті азаматтар тергеу изоляторына қамалды. Қылмыстық іс жүргізілуде. Орал қаласында 9 блок бекет жұмыс жасап жатыр. Блокпостарда азаматтардың қаламен қатынауына ешқандай кедергі жоқ. Кеше Орал қаласындағы блок бекеттердің жұмысымен Орал қалалық әкімдігінің мамандары танысып шықты. Бұл орындарда полиция қызметкерлерінің жұмысы үшін барлық жағдай жасалған. Орал қаласында блокпосттардың жұмысы бірізге түскен. Қалада жұмыс жасайтын адамдар арнайы электронды тізім арқылы тексеріледі. Карантин басталғалы транзитті көліктердің қозғалысына шектеу қойылмағаны белгілі. Бірақ транзитті көліктерді блокпостта тексеру шаралары жүргізіледі. Полиция қызметкерлері құжаттарын тексерсе, медицина мамандары жүргізушінің дене қызуын тексеріп, хал-ахуалын бақылайды. Ең басы осы блокпостта қызметкерлер мен облыс қала тұрғындарының қауіпсіздігі мақсатында осы блокпосттарда күн сайын дезинфекциялық шаралары атқарылуда. Және де барлық осы блокпостың қызметкерлеріне жүрісті отыратындарға біз арнайы қорғаныс құралдарын бәрін қамтамасыз еттік. Блокпост жұмысын әкімдік қызметкерлері бақылауда ұстап отырғандарын айтады. Бұл жерде күн сайын дезинфекциялық жұмыстары жүргізіледі. Полиция қызметкерлері мен медицина мамандарының қауіпсіздігі үшін маска, перчатка жеткізіліп отыр. Күніне бұл блокпосттар арқылы 200-дей машина өтеді. Қалаға арнайы шаруалармен келетін қожалық иелері де бар. Я сегодня вот приехал в Уральск. Мен қалаға қожалық жұмыстарына қатысты келдім. Жұмыс болғасын техника істен шығып тұрады. Қажетті құралдарын іздеп келе жатырмын. Блокпостта ешқандай кедергі жоқ. Полиция қызметкерлері қажетті құжаттарымды тексерді де өткізді. Қазақстан бойынша елде төтенше жағдай мамыр айының біріне дейін ұзартылғанын айта кетейік. Жанат Күшкінбай, Мируат Жаппаров, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы. Елдегі төтенше жағдайға байланысты қазір мектептердегі сабақ қашықтан оқу әдісі арқылы жүріп жатыр. Басында білім және ғылым министрлігі балалар үйден онлайн оқиды деген болатын. Бірақ Қазақстандағы интернет желісінің жылдамдығы бәлен миллион баланы бір мезгілде онлайн оқытуға қауқарсыз болып шықты. Әсіресе, ауылдық жердегі мектептерде ғаламтор атымен жоқ екенін ескерсек, онлайн оқу бір сәтсіз жүйе болды. Сондықтан қазір мектеп мұғалімдері оқушыларды қашықтан оқытып жатыр. Лариса Константиновна Орал қаласындағы нөмірі 6-шы мектептің мұғалімі. Ол күнде осылай өз оқушыларымен байланысқа шығады. Сабақ түске дейін өтеді. Кейін берілген тапсырмаларды WhatsApp желісі арқылы тексереді. Қашықтан оқу жүйесі Қазақстан мұғалімдері үшін тың дүние. Әрине, дәстүрлі оқыту жүйесіне жетпейді, бірақ мұғалімдер бұл жүйеге де үйреніп қалғандарын айтады. Конечно, бұл оқу жүйесі әрине мағанда жаңалық. Барлық мұғалімдер үшін де тың дүние болды. Қашықтан оқытудың жақсы жақтары да бар. Мұғалім өзін-өзі дамытумен айналысады. Біз бір орында тұрып қалмай, жаңа білімді меңгеруге тырысып жатырмыз. Бұл оқу жүйесі балалар үшін де қызықты. Олар өз мұғалімдермен байланысқа шыққан үшін қуанады. Тапсырмаларды уақытылы алып, үйден орындайды. Бұл бір жағынан баланың өз бетімен жұмыс жасауына ықпал етеді. Я очень хочу в школу. Мен мектепті сағындым. Ол жерде балалармен ойнаймыз, сөйлесеміз. Үйде оқығанға қарағанда мектепте оқыған ұнайды. Ол жерде түсінбегенді мұғалімнен сұрап аламыз ғой. Қашықтан оқытудағы басты қиындық бұл интернеттің жылдамдығы. Қажетті пәнді тапсырманы ашу үшін бірнеше уақыт кетеді. Бұл өз кезегінде баланың да, ата-ананың да жүйкесіне тиіп тұрғаны жасырын емес. Жанат Күшкінбай, Мируат Жаппаров, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК 42. Дневной выпуск новостей. Новости столицы.
Вице-министр казахстанского Минздрава Лиазат Актаева заявила, что в Казахстане начинают массовое тестирование на COVID-19 в связи с достижением пикового уровня эпидемии. Помимо карантина начинается полный масштабный скрининг лиц, в особенности тех, кто задействован в жизнеобеспечении населенных пунктов и, соответственно, имеет большой риск заболевания. Учитывая достижение пикового уровня эпидемии, необходимо начать массовое тестирование, заявила Лиазат Актаева. Каждого пациента нужно расценивать как потенциально зараженного, отмечает чиновник. Массовое тестирование коснется и врачей. Дело в том, что за два дня в стране количество заразившихся медиков выросло. Медработники составляют уже треть от общего числа заболевших. Больше всего заболевших среди медсестер. Напомним, в Жамбылской области медики были вынуждены сами себе шить маски. Их заставляли работать сверхположенные нагрузки. После проверки руководители клиники были уволены. Теперь безопасность врачей будет усилена. Каждая смена должна быть изолирована от другой смены. И очень важный момент, что руководители медицинских организаций должны обеспечивать персонал своей медицинской организации средствами индивидуальной защиты. Они несут за это персональную ответственность. Кстати, как сообщила вице-министр Актаева, медики не только сами заражаются от пациентов, бывает и наоборот, как это произошло в доме престарелых. Только так вирус мог попасть в закрытое учреждение. Сначала вспышка была зафиксирована в сельском центре соцуслуг в Акмолинской области. В доме престарелых под Нур-Султаном один за другим стали умирать постояльцы. Ковид подтвердили у постояльцев дома престарелых и у сотрудников центра. Источник был установлен, так как было эпидемиологическое расследование и явилась сотрудница данного дома престарелых, проведена заключительная дезинфекция, то есть никого, они все переведены или в карантинные, или в провизорные, или в инфекционные стационары, проведена заключительная дезинфекция. Вот, по городу Нур-Султан выявлено 7 сотрудников, так как я сказала, в связи с усилением противоэпидемических мер идет тестирование именно уязвимых групп, вот, то есть все закрытые учреждения, дома престарелых являются на сегодняшний день уязвимыми, поэтому проводится массовое тестирование, и в случае в городе Нур-Султан выявлены 7 сотрудников. В Казахстане ковид обнаружили сразу в 2 домах престарелых. Отметим, что пожилые относятся к слабому звену. Каждый 7 зараженных стариков, как правило, погибает. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Фермеры выбрасывают овощи. С таким заявлением выступили депутаты Мажилиса. Из-за того, что экспорт ограничен, а где-то и вовсе запрещен, урожай попросту гниет. Причем не только на полях, но и на границе областей и страны в целом. Режим ЧП пагубно влияет на обороты и продажу сельхозпродукции. А в конечном итоге это сказывается на простых аграриях, убеждены народные избранники. Они обратились к премьер-министру и теперь ждут ответа. Когда ввели ЧП, то ограничили передвижение людей, транспорта, грузов. К тому же отдельным указом Минсельхоза от 2 апреля был введен запрет на вывоз некоторых товаров. Процедуры на передвижение непрозрачны, к тому же в регионах по-своему трактуют указы сверху, а госорганы не координируют свою деятельность. Например, на границе Жамбылской и Алматинской областей фуры сельскохозяйственной продукции сутками стоят на блокпостах, где не обеспечено их быстрое и беспрепятственное передвижение. Такая же ситуация на границе с Кыргызстаном, где скапливается огромное количество машин, пытающихся вывести продукцию на экспорт. А между тем сельскохозяйственная продукция в основной своей массе является скоропортящейся. В то же время недоумение вызывает запрет на ограничение экспорта скоропортящейся продукции, таких как лук, капуста, морковь, репа и так далее. Особенно это касается южных регионов, где скопилось более 800 тысяч тонн продукции. К тому же имеется большой переизбыток, этим объемом можно накормить 20 таких государств, как Казахстан. А ведь за этим стоит труд многих фермеров, крестьян, а депутаты между тем предлагают свое решение проблемы. Дошло до того, что фермеры с южных областей Казахстана вынуждены выбрасывать созревший урожай, который не востребован внутри страны. В связи с вышеизложенным, прошу вас рассмотреть следующие предложения по исправлению сложившейся ситуации. Рассмотреть возможность отмены всех запретов и ограничений на вывоз скоропортящейся продукции сельского хозяйства, перевести все процедуры согласования в онлайн-режим, на блокпостах обеспечить отдельный коридор для грузовых автомобилей, перевозящих скоропортящую сельскохозяйственную продукцию. Теперь вся надежда на премьера и правительство. Прислушаются ли они к депутатам, видно будет только позднее. Новости региона.
В Западно-Казахстанской области 2 человека задержаны по подозрению в убийстве 2 человек. Как сообщили в департаменте полиции, 4 апреля в лесном массиве в поселке Большой Чиган была обнаружена сгоревшая автомашина Volkswagen Jetta. Была назначена экспертиза. В результате по ВИН-коду установлен владелец автомашины. В ходе оперативно-поисковых мероприятий сотрудниками полиции установлено, что в ночь на 26 марта текущего года при неизвестных обстоятельствах пропали мужчины 72 года рождения и его гражданская супруга 74 года рождения. По факту пропажи никто в полицию не обращался. Департаментом полиции области было принято решение возбудить уголовное дело по статье убийства. В ходе розыскных мероприятий были установлены и задержаны 2 подозреваемых 77 и 93 годов рождения. Оба жители города Уральск. В настоящее время по данному факту начато досудебное расследование по статье 99 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Это убийство. Подозреваемые в настоящее время водворены в изолятор временного содержания управления полиции города Уральск. Ведется расследование. На блокпостах в Уральске каждого водителя и пассажира проверяют на наличие данных в списке разрешенных для передвижения. Если ИИН не зарегистрирован, проехать пост не удастся. Людей высаживают или просят вернуться обратно. О работе блокпостов и о том, с какими трудностями пришлось столкнуться нашему корреспонденту, пока он добирался до работы, расскажем прямо сейчас. Ежедневно на блокпостах работают почти 250 сотрудников силовых структур. Каждого, кто въезжает и выезжает, проверяют. При этом особое внимание обращают на отдаленность от места проживания. Движение транспорта практически круглосуточное. На постах дежурят полицейские, сотрудники прокуратуры, врачи и чиновники. Также на помощь прибыли военнослужащие из Алматы. Для безопасности жителей города и области, которые проезжают через этот блокпост, а также наших сотрудников на блокпостах, мы каждый день проводим дезинфекционные работы, а также для наших сотрудников мы предоставили все защитные средства, то есть маски, перчатки, комбинезоны защитные, а также антисептики. В конце марта сотрудникам компании, кто продолжает работать в режиме карантина, стали выдавать справки. По ним можно было беспрепятственно проехать блокпост. Я сегодня приехал в Уральск, проблем не было, спокойно проехал, зарегистрировались в этом электронной, через сайт, и без проблем можно проезжать. Приехал в Уральск по работе, то есть это приобретение запчасти, продукты питания домой. Теперь бумажные справки отменили. Данные необходимо вносить в электронную базу. На блокпостах все строго и лучше не пытаться проехать без разрешения и уважительной причины. Таксиста, с которым я ехал в город, не пустили. То есть на блокпосту стали проверять документы. Его данных не оказалось в электронной базе. С моими документами все в порядке, но меня высадили. И вот где-то блокпост остался там позади, я иду по трассе. На самом деле все серьезно, справки уже не работают, потому что в одной машине с нами находился еще женщина. Ее тоже не было в списке разрешенных в электронной базе, но была справка с места работы. Эта справка не сработала. Ее не пустили. Новая платформа для приема заявок уже работает, а проверить себя на наличие в списках разрешенных можно на сайте stopcovid.kz. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Александр Грабарев, телеканал ТДК-42. Архиепископ Уральский и Актюбинский сообщил, что пасхальная служба в этом году не отменяется. Однако для прихожан двери церквей и храмов будут закрыты. Службу проведут сами священнослужители. Прямая трансляция будет вестись из Вознесенского кафедрального собора Алматы. А увидеть ее можно будет в прямом эфире Первого телеканала. Владыка Антоний по традиции поздравил всех жителей области с этим православным праздником и призвал людей находиться дома и беречь свое здоровье. Я сердечно всех поздравляю с наступающим праздником Святой Пасхи. Приветствую победными словами «Христос воскресе!». Служить будем на Пасху в храмах пустых, закрытые двери, но мы будем служить, молиться и просить Бога, чтобы Господь помог нам победить эту беду и воскресший из мертвых, чтобы нам все это сделал.
А освящать могут все дома. Святую водичку имеют, покропить и все. Четвертая четверть для всех школьников области, как и страны в целом, пройдет в онлайн-режиме. Из-за коронавируса ученики теперь занимаются на дому. Первый пробный урок 6 апреля прошел не совсем удачно. Как говорил после министр образования, интернет в Казахстане не потянул онлайн-обучение. Как теперь занимаются дети и как в целом к дистанционному обучению относятся учителя, родители и ученики, расскажет наш корреспондент. Если у вас возникнут какие-то трудности, я всегда рядом с вами, я всегда на связи, вы меня спрашиваете, я отвечаю. Готовые работы вы мне обратно возвращаете, проверяю, и таким образом мы с вами устанавливаем обратную связь. Удачи, ребят, вам! Вот так уже почти две недели преподаватель русского языка и литературы из 6-й школы Лариса Константиновна общается со своими учениками. Занятия начинаются с 11 утра. Все задания учитель загружает в электронный дневник, а на все вопросы отвечает через мессенджер WhatsApp. Времени уходит немало. Проверить нужно почти 130 тетрадей в электронном виде. Такой формат обучения для педагога новый, как и, собственно, для учеников тоже. Но в целом преподаватель к этому относится положительно. Говорит, плюсов немало. Тем не менее, она скучает по школе и своим ученикам. Сейчас для меня данная новая форма обучения явилась, как и для многих, наверное, учителей, явилась некой целиной, каким-то новым, с одной стороны, сложным, трудным этапом. Но здесь много можно отметить плюсов, потому что идет, во-первых, самообразование учителя. Мы знаем, что мир не стоит на месте, и каждый день совершается что-то новое. И без знания каких-то информационных систем или не быть информационно подкованным в новом мире, это достаточно, наверное, трудно сейчас. Несмотря на то, что такой формат обучения нравится многим учащимся, есть и те, кому слушать и видеть учителя на уроке в классе привычнее. Говорят, знания усваиваются лучше. Я очень хочу в школу, потому что там можно пообщаться с друзьями. И я в школе получу больше знаний, чем дома. Когда сидишь за компьютером, будет портиться зрение. Мама Кирилла Юлия тоже не в восторге от дистанционного обучения. Времени уходит много, да и результат не тот, что в школе. Онлайн-обучение для меня неудобное, потому что интернет виснет, неудобно открыть файл или загрузить какой-то файл. Времени на уроки уходит очень много. Мы начинаем делать уроки с 9 утра. И можем сидеть делать их до 12 часов ночи. Да, трудности действительно есть, но в такой ситуации родителям, ученикам и педагогам нужно только набраться терпения. Ведь, по всей вероятности, вся четвертая четверть пройдет именно в таком режиме. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Олег Писаренко, Александр Грабарев, телеканал ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.